Узбекистан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңламаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Дағыстан басы Сергей Меликов Каякент районы бойынша іші-қыдыруының барысында социалық мәнесі бар болған объектлерді қарап шықты, Векре ауылында 400 оқу орынға есепланған жерлі мектепте болды, ауыл ешелшыларыман, ем айрым соғысық операцияның зонасында ортақшылық ететіған соғыс сужешілерінің әйелдерімен жолығысты. Мұнда оқ Сергей Меликов айрым соғысық операцияның ортақшыларының сыйыны ашылынған естелік шарасында да ортақшылық етті. Оның ақында сөз өз хабаршымыз Багамет Башировқа. Он всегда хотел служить. С детства говорил, буду милиционером или военным. Такая у него была мечта. Жаль, что такой короткая была его жизнь. С болью и гордостью в голосе рассказывает отец погибшего Мурада Закарьяева при встрече с главой республики. Сергей Меликов навестил семью участника специальной военной операции, посмертно награжденного орденом мужества, чтобы выразить соболезнования родителям героя. Этот спортзал в Каякенте, на осмотр которого приехал глава республики, построен силами меценатов и местных жителей. Помещение оборудовано матами и необходимым инвентарем. Для спортсменов проводят мастер-классы известные борцы. Районом вообще, я когда еще главным тренером был, это самое, если сделать смотр конкурса, лучший район по результатам. Что лучше, чем Цуманинск? Да. В 2020 году открылся новый корпус на 420 ученических мест в селе Новый Викри. Благодаря этому в школе отменили трехсменный режим обучения. Еще в прошлом году капитально отремонтировали и старый школьный корпус. Теперь Нововикринская средняя школа сможет принять свыше 800 детей. Ты кем будешь? Да тебе осталось полгода учиться. Что ты? Еще не знаешь? Направление пока не узнал. Пока будешь выбирать, уже ЕГЭ пройдет, а? Ну же надо понимать, какой ты будешь предмет сдавать по ЕГЭ, да? В конце прошлого года на Каякенте открыли новый детский сад на 250 мест. Его посещают дети от года и до 7 лет. Он полностью оборудован мебелью, на улице для детей установлены больше 10 игровых площадок. Иначе обстоит дело со школой в селе Герга. Глава региона остался недоволен темпом работ по ее строительству, которые начали в 2022 году. По проекту здесь должны быть 5 корпусов, большая современная столовая и актовый зал. Сдать должны в апреле этого года, однако на сегодняшний день есть риск не успеть. Глава Дагестана раскритиковал подрядчиков и предупредил их о последствиях невыполнения взятых на себя обязательств. Предупреждаю первый и последний раз. Если в мае месяце вы не выполните основные работы, которые вам дают возможность 1 сентября школу открыть, у вас здесь не будет никого. Ищите работу где хотите. Потому что вы не меня обманываете. Ни его, ни его. Вы детей обманываете. У здания районной администрации на Аллее Героев открыли памятник участникам специальной военной операции. На монументе изображен военнослужащий, участник СВО. В торжественной церемонии принял участие глава республики, который высоко оценил дух дагестанских воинов, отдавших жизнь за родину. Они всегда будут в наших сердцах, они всегда будут в нашей памяти. И мы всегда будем гордиться тем подвигом, который они совершили во благо России, во благо Дагестана. Во имя всех людей, которые сегодня могут под мирным небом здесь у нас в республике собираться и выполнять, в том числе и их заветы, которые они нам оставили. После церемонии открытия монумента глава региона встретился с семьями погибших военнослужащих из Каякенского района. Он заверил их и в дальнейшей поддержке. В беседе с ним близкие военнослужащих озвучили свои вопросы и пожелания. По некоторым из них Сергей Меликов на месте дал поручение. Роспотребнадзор республикамызда үш яқылы суық тип, демек, грипп ауруының яйлу ақынды етілінген білдіру дұрыс сол деп ашыландыруын етеді. Ведомстводан білдіре таған кепте, эпидемиологияда ондай аңылау йоқ. Соныман республикамызда инфекциялық яғынан әлдер бір йорықта емтергеу астында тұрады. Оның ақында ведомстводың эпидемиологиялық яқтан тергеу салу бөлігінің кетекшісінің орын басар Мурат Рамазанов бұлай деп аңлатуын етеді. В республике организовано слежение за циркулирующими вирусами. Эти лабораторные исследования у нас проводятся в 7 лабораториях республики. И осенне-зимний период – это период, когда начинается рост заболеваемости, когда циркулирует множество вирусов, их более сотни. Говорить о тридемии – это неправильно, и в эпидемиологии нет такого понятия тридемия.
Дагыстан Республикасының правительство председателінің орынбасары Абдурахман Махмудовтың председателік ету астында ейін болып өтті. Онда Дагыстан Республикасында айел елін өткеруге деп планастырылған баш шараларды яшоға шығару сорау ортаға салынып қаралды. Оның ісінде Дагыстан Республикасының ісім социалық яқтан өсу министрі Мурат Казиев, министрдің орынбасарлары, ведомстводың структуралық бөліклерінің начальниклер ортақшылық еттілер. Вице-премьердің айтуына көре, өткөрілі таған шаралар көп балалы әйелдерге, әйелдегі бағалықларды беркітуге қаратылмаға керек. Солай оқ, онда ясар организациясын, волонтерлық қозғалыстарын қысындырмаға, өткөрілі таған шараларда сөзсізді көп балалы әйелдердің ортақшылық етулер ақында да сөз көтерілді. Йолғысын тамамы бойынша әйел елін өткөрімі байланысы болып, іші күпті түзу ақында қарар қабыл етілінді. Айтып озайық. Россияның правительствосының тапшыруы бойынша 2024 жылдың 1 февраліне дейін еліміздің субъектілерінде регионалық планлар бекітілмеге керек. Басқа білдірулер. Қасайырт районының администрация басының орынбасары Исмаил Шаипов, район прокурорының борышын кесек заманға толтырушы Юсуп Сулейманов, Октябрьская ауылында капиталық ремонт ісі жүргізілген мектептің ашылуына бағысталған шарада ортақшылық еттілер. Мектептің ашылуы, білімнің мектеп йорықларын модернизация ету деген программадың рамкасында ашылды. Илғанлар алдында Исмаил Шаипов шығып сөйліп, район администрациясының етекшілеріне білімнің сапатын арттыру, мектептерді оңайлы әлдерді түзу мәнелі йолдардың бірісі болады деген. Яңы йылда балалар, әлігі заманның талабына келесі болып оңарылған оқу ошағында оқу йылын бастаяқ ақында да айтып озды. Соң делегация әдетке кірген қызыл лентады кесті, мектептің класстарын қарап шықты, оқушыларман оқушыларман хабарласу үйретті. Россиядың өлімсіз полкының Дағыстандағы бөлігінің активистлері айырым соғысық операцияның зонасындағы соғыс сужешілерін жібермеге деп кезекілі әділілік көмегін дейді. Өлімсіз полктың жетекшісі Эльдар Кадиевтің кезекті юкті әзірлемеге деген шақыруын біріншілерден болып, қыздар қаладың мері Александр Шувалов қош көрді. Йылға тамақ азық продуктлары, медикаменттер, құрылыс материалдары, әскершілерге алдына салған борышларын толтыру үшін айрым алатлары Суворов орденінің 175-ші айрым батальонының әскершілеріне деп берілейік. Әділілік көмегі қыздар қаладың қыздар районының өлімсіз полк деген волонтерлік қозғалысы ман, диас десантшы деген біргелескен отряды ман әзірленген. Спорт. Еркін күрес бойынша Дағыстанның ема командасы Иван Ярыгиннің кубогына бағысланған халықлар ара турнирді ортақшылық етпеге әзірді көруін әлі де бардырады. Турнир 23-28 январде Красноярск қаласында өткірілейік. Оның ақында Республиканың спорт министерствосының пресс орталығы білдіреді. Әзірлік көру регионның спорттық яқтан әзірлік көру орталығында жүртілуеді. Онда Саулай Алпыстан артқан күресшілер, солардың ішінде олимпиялық чемпионы Абдул-Рашид Садулаевте атлары игі белгілі болып тоқтаған күресшілер барлар. Дағыстанның емасының бас тренері Гайдар Гайдаровтың белгілеп кетуіне көре, әзірлік көрудің бірінші емасы басланып тұры. Онда қалай ясы үйкөнлер, солай оқ ясылар командасы қатнасады. Бізімен бірге дейді Гайдар Гайдаров, Қазақстаннан, Таджикистаннан, солай оқ, бізім Дағыстаншы легионерлер ортақшылық етеді. Біз үшін сосы турнирдің үйкөн мәнесі бар. Неге десе, ол бас деп күресудің вақытын ашады, Еуропаның чемпионатында ортақшылық етпеге еп береді. Біз соңғы хабарларды бердік.